Аша ибн Қайс деген бір Йемендік кіші болған Пайғамбар алейхиссалам заманында. Аты кім екен? Аша ибн Қайс. Аша ибн Қайс бүгін Қырғызстандағы алы тұтқыншыфты Жеңішбек деген өте төкім ақын екен. Хасан ибн Сабит деген пайғамбардың жанында өте қиын данышман шайыр болған. Аша ибн Қайс 100 жасқа жақындап қалған кезде мен исламды қабыл алам деп Ямамадан Нәжд Йемендін пайғамбарды көздей жол алады. Ниетім не болып атады? Исламды иманды қабыл алам дейді. 100-ге кірген жәннатқа барсам, пайғамбарға сахаба болсам деп келатады. Мушриктер Аша ибн Қайсының жолын торып шығады дағын. Мақсат бүгін сен біреуді шақырсаң, бұзықылар бар, жолдан ұзартады. Мо кебірлер достарын намазға шықырса, жанында шайтандар бар да. Аша ибн Қайсқа мушриктер келеді дағын. Хасан ибн Сабит бізді ұшынша шуап атады, ұшынша жайлап атады. Исламды даңазалап, пайғамбар даңазалап, мо Аша ибн Қайстағы мұсылман болып қаса өлдік дейді. Все дейді. Конец бізге дейді. Пайғамбардың жанында ең арабтардың ақсақал шайыры бұлар мен болып қалады. Емне қыламыз дейді? Жолдан тосамыз дейді. Аша ибн Қайсқа келіп айтады. Не келтасыз дейді? Мен пайғамбардың жанына барып қолын қармап, ашхаду ан ла илаха илляллах ва ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулух кәлима шахаданат мұсылман болам десе. Өй дейді, бұл ислам дейді. Егер қабылдасаң ертең зина қыла алмай қаласың дейді. Осы жерде де кебірді. Жассың ғой дейді біраз. Ертең емес пе дейді. Зина қыла алмай қаласың дейді. Жаңа қарығаншалай айтады. Мен 100-ге кірген зинаға мұқтаж емесмін. Шайтан алейхиссалам екі бая мушриктер айтады. Ислам дінін білесіз бе дейді. Ертең намазды бастап деді бұл Абдушүкір менен Абдулаздың молла Сәмидің қарының сөзін оқысаң ертең бұлар сен арақ ішпе деп қояды дейді. Аша ибн Қайсқа айтады, ислам арақты арам қылған арақ іше алмай қаласың дейді. Бұл кісі айтады, мен дейді исламға шейін арақ ішкен емеспін. Адамдың ақылын жоғалтып, адамды аймандық даражаға түсірген, адамды шымына сидіріп қойған, адамды ақылынан ажыратқан арақты мен жаһилиятта да ішкен емеспін, араққа еш мұқтаж емеспін дейді. Емі қантып діннен тосамыз? Белгілер айтады, болып тұр, зина қылмасаңыз, арақ ішпесеңіз дейді. Исламды қабыл алып не қыласыз дейді. Біз дейді мына мушриктер ондан тө жинап, 100 тө жинап берейік сізге дейді. Исламды қабыл алып Йеменге кетіп алың нәжға дейді. Кебілер айтады, давай мен ақшаны мен төлеймін, саунаға бара берейін. Бияға мен төлеймін досым, қой, мешітке барсаң кім береді ақшаны дейді. Аша ибн Қайсқа айтады, 100 тө жинап береміз дейді. Қанша? Ойланып қалады ақсақал. Дүние болып тұр дейді, 100 тәні белгілі дейді, мен Мұхаммадқа жолықпай ле кетсем кетіп қалайын дейді. Дүние өзге қалсын дейді. 100 тәні жина береді, Аша ибн Қайс Нәжға Ямамаға төні шауып келеді да, айлыға жетісменен төні үстінен құлап, омыртқасы позвоночник сынып мойныға. Оша күні өліп қалады. Ақшаның байлықтың пайдасы бар ма еме? Түбелік дозоқта қалды ма? Кел ұрматты мұсылман бір туған. Бүгін терлеп келіп отырдық, машалла. Абдулаздамыл өзі кепті, а? Машалла, Мұса алейхиссаламның хикаяларын айтты. Абдусамид қарым мүфтіміздің наибләрі кепті. Абдушүкір дамыла келді деп. Ну іште келдік. Бірақ ұшыл сабақтан бір сабақ ала аласың арғы?